Арма көрермен, бұл Іскер Ньюс бағдарламасы. Бүгінгі хабарда. Коллектордың қызметі шектелуі мүмкін. Жалпы елімізде қанша адамның банкке берешегі бар. Елде азық-түлік бағасы өсіп барады. Елімізде тыңайтқыш өндірісі артады. Бұл импорт алмастыруға серпін бере ме? Сингапур кәсіпкерлері Қазақстан арқылы Орталық Азия нарығына кірмек. Сингапурға мемлекеттік сапармен барған мемлекет басшысы саяси басшылармен кездесіп, бірқатар құжатқа қол қойып, саудадағы серіктестікті арттыруға келісті. Екі тарап бірлескен жобаларды да көбейтуге ниетті. Екі ел арасындағы тауар айналымы былтыр 2 миллиард долларға жуықтады. Бүгінде елімізде 140-тан астам сингапурлық компаниямен бірлескен кәсіпорын жұмыс істейді. Енді Қазақстан осы ынтымақтастықтың мүлде жаңа кезеңіне жол ашпақ. Қазақстан мен Сингапур ақпараттық технология, инженерия, ғылыми медицина саласында ынтымақтастықты күшейтеді. Сонымен қатар, Сингапурмен өзара іс-қимыл Қазақстан үшін оңтүстік-шығыс Азия нарығын ашады. Қазақстан Германияның атақты компаниясымен серіктестік орнатуы мүмкін. Бұл премьер-министр Олжас Бектеновтің Ренес Групп компаниялар тобының басқарма төрағасы Тобиас Бартспен көлік логистика саласындағы ынтымақтастық мәселелері бойынша өткізген кездесу кезінде белгілі болды. Қойма инфрақұрылымын жаңғырту және темір жол тасымалын дамыту арқылы еліміздің транзиттік қуатын арттыруға бағытталған жобалар қаралып, жаңадан қазақ-неміс кәсіпорындарын құру бағыты талқыланды. Ренес Групп әлемдегі ең ірі 25 логистикалық компанияның қатарына кіреді. Еуропада 70 терминал желісіне иелік етеді. Сонымен қатар, контейнер түрінде 22 терминал бар. Еуропадан Қытайға және оңтүстік-шығыс Азияға дейінгі ең қысқа жол Қазақстан аумағы арқылы өтеді. Еліміздің үкіметі көлік-логистикалық әлеуетті барынша ашуға ниетті. Әрі бірлескен инвестициялық жобаларды жүзеге асыру барысындағы ынтымақтастыққа дайын. Қарызын төлей алмаған борышкерлерді жағадан алатын коллекторлардың қызметі шектелуі мүмкін. Осы және өзге несиеге қатысты өзге де заң жобасын парламенттік қос палатасы кезек-кезек қарап, бір шешімге келуі тиіс. Жалпы халықтың 84%-ның мойнында несие бар, ал проблемалық несие көлемі 1,4 триллион теңгеге жеткен. Елімізде 1,7 миллион азамат банктерге берешек. 2023 жылы несие сомасы алдыңғы жылмен салыстырғанда 41,6%, оның ішінде берешегі 90 күннен асқандар 22%-ға өсіп отыр. Биыл жыл басында коллекторлық агенттіктер арқылы 382 миллиард теңге болатын 890 мың қарыз алушы бойынша дерек анықталды. Депутаттар несиені 90 күннен кешіктіргендерге екінші мәрте несие рәсімдеуге қарсы. Сондай-ақ, отан алдындағы борышын өтеушілердің қарызын кейінге қалдыру тағы 60 күнге ұзартылуы мүмкін. Бұл жұмысынан шығып қалған офицерлерге де қатысты. Депутаттар 2026 жылдың 1 мамырына дейін тыйым салу керектігін айтады. Шынымен де, қазір несиесі жоқ адамды кездестіру қиын. Үй көлігін айтпаған күннің өзінде тамақты да несиеге алатындар бар. Бұл халықтың қарызға белшесінен батқанын білдіре ме? Тұтынушылық несиелерінің тәуекелдерін өлшеу үшін халық аралық ұйымдардың арнайы көрсеткіштері, макроиндикаторлары бар. Осы индикаторларға қарағанда Қазақстандағы жағдай қолайлы. Ешқандай бір асып жатқан несиеге батып жатқан деп айтуға болмайды. Портфельді қараған кезде, мысалы, несиелері 300 мың теңгеден төмен жеке тұлғалар тек қана портфельдің 5%-ын ғана құрайды екен. Және де бұның ішіне бөліп төлейтін несиелер кіреді. Ал бөліп төлейтін несиелер олар пайызсыз, сыйақысыз төленетін, былайша айтқанда, сондай заттарды немесе қызметтерді сатып алу. Және де бірақ ол несие санын көбейтіп тұрады оларда. Елімізде азық-түлік бағасы бір жылда 6,3%-ға өскен. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше, күріш 19%, жеміс-жидек 16%, жұмыртқа 14%, нан 10% және сүттің бағасы 9%-ға көтерілген. Сонымен бірге дәрі-дәрмек 11%, жиһаз бен құрылыс материалдары 6-10%-ға қымбаттады. Әсіресе, азық-түлік бағасы Ұлытау, Алматы және Жетісу облысында шарықтаған. Сарапшылар бұл инфляцияның әсері деп отыр. Дегенмен, ол жыл басынан бері 9,5%-дан 8,7%-ға төмендеген.
Қазір әлеуметтік кәсіпкерлік корпорацияларда жалпы көлемі 284,9 мың тонна болатын. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарының негізгі түрлерінің қоры бар. Осы жылдың сәуір айының соңындағы көрсеткіш бойынша азық-түлік тауарларының бағасы бір айда 0,13%-ға, ал бір жылда 6,13%-ға өсті. Елімізде көлік сатып алушылар азайып, жаңа темір тұлпарлардың құны сәл түскен. Бұл жайында Астана Моторс компаниясының бас директоры Бекнұр Несіпбаев айтты. Оның айтуынша, қазір қоймада шаң басып жатқан жаңа көлік көп. Сұраныстың аздығынан дилерлік компаниялар түрлі жеңілдік ұсынуға көшіпті. Кәсіпорын басшысы мұны несиеге алудың қиындауымен және нарықта Қытай көліктерінің көбеюімен байланыстырды. Мұның бір пайдасы бәсекелестігі артып, компаниялар машинаны экспорттауға ұмтылады дейді сарапшы. Ал өнеркәсіп және құрылыс министрі елімізде жеткілікті мөлшерде көлік шығара бастағанда баға төмендейді деп санайды. Ол үшін автомобиль өндірісін кезең-кезеңімен арттырмақ. Биыл шағын торапты құрастыру әдісімен 20%, 2025 жылы 30%-ға, 2026 жылы 50%-ға көлік шығару көзделген. Қазір елде жалпы қуаты жылына 160 мың автокөлік шығаратын екі зауыт салынып жатыр. Айта кететін нәрсе, биыл наурызда Қазақстан халқы 15,928 су жаңа автокөлік сатып алды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 16,4%-ға көп. Қазақстан экономикасы әлі тау-кен және мұнай саласына, шикізат бағасына және төмен деңгейде өңделген тауарлар экспортына тәуелді. Бұл туралы Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев мәлімдеді. Оның айтуынша, салада кадр мәселесі әлі де өзекті. Қазір өңдеуші секторда шамамен 613 мың адам жұмыс істейді. Соңғы 10 жылда саладағы жұмысшылар саны небәрі 10%-ға өсті. Көптеген бағыт бойынша білікті мамандар жетіспейді. Сондай-ақ, өңдеуші кәсіпорындарға берілетін несиенің пайызы өте жоғары. Мөлшерлеме жылына 22%. Бұл саланың дамуына кері әсер етеді. 2022 жылдың басынан биыл сәуірге дейін банктердің жалпы бизнесті несиелендіруде үлесі 51%-дан 43%-ға дейін, ал өңдеуші өнеркәсіпті несиелеу 14%-дан 12%-ға дейін төмендеді. Шымкент қаласының әкімі Ғабит Сыздықбеков пен Fujian Hengguang Invest LTD компаниясының басқарма төрағасы Лю Юньмен қалада металлургиялық зауыт салу туралы меморандумға қол қойды. Бұл алдағы кездесудің қорытындысы бойынша қол жеткізілген келісімдер аясында жасалды. Жобаны жүзеге асыру барысында компания қала экономикасына 1 миллиард 750 миллион ақш долларын инвестициялап, 1000 жаңа жұмыс орнын ашады. Үш кезеңдік металлургиялық зауыт 5 жыл ішінде салынады. Жылдық өндірістік қуаты 5 миллион тонна. Кәсіпорын экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін әлемдегі ең озық технологияларды пайдаланады. Зауыт іске қосылса, басқа да бірқатар жобаны жүзеге асыру жоспарланып отыр. Алдағы жылдары елімізде тыңайтқыш өндіру көлемін 3,2 миллион тоннаға дейін ұлғайту жоспарланған. Мұны Түркістан облысына жұмыс сапары кезінде вице-премьер Серік Жұманғарин мәлімдеді. Зауыт қажетті қорды қалыптастыру үшін фермерлер тыңайтқыш уақытылы тапсырыс беру қажет екенін айтады. Биыл республика бойынша тыңайтқыштарды субсидиялауға 35 миллиард теңге бөлінді. Алдағы жылдары бұл көлемді 3,2 миллион тоннаға дейін ұлғайту көзделген. Биыл егіс науқанына арзандатылған бағамен 376 мың тонна дизель отыны бөлінген. Көктемгі егіс науқанына шаруалар үшін жылдық 5% өсіммен 580 миллиард теңге бөлінді. Жалпы елімізде мал азығы қорын арттыру үшін алдағы 4 жылда егіс алқабын 3,6 миллион гектарға дейін ұлғайту көзделген. Мамандар бұл шараның импорт алмастыру үшін маңызы зор екенін айтады. Бізде әлі күнге дейін импорт өнімдер басым, әсіресе мына Ресейден, Беларусиядан, Украинадан, Қытайдан, мысалға көрші Өзбекстан, Қырғызстан мемлекеттерінен бізге ет өнімдері, сүт өнімдері, мысалға басқа да ауыл шаруашылығы өнімдері бізге соны жеткізіліп отырады. Біз мысалға осы нәрсені, егер біз дамыған мемлекет боламыз дейтін болсақ, біз ауыл шаруашылығы басын назар аудара отырып, өзіміздің отандық өнімдерге көбірек басымдырақ назар аударып, яғни халықты өзіміз отандық өніммен қамтамасыз етуімізді қолға алуымыз керек. Құрметті көрермен, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Теңгеміз тұрақты, күніміз шуақты болсын.